создание такой бригады, дежурной отдельной бригады президента, возможно, дивизии или армейского корпуса, диктуется необходимостью быстрого и эффективного реагирования на возникающие угрозы. Эта бригада не должна подчиняться никому, кроме Верховного Главнокомандующего Вооруженных Сил Республики Казахстан Нурсултан Абишевича Назарбаева. Әрбір елді мекенді сіздің атыңызбен атауға болар еді. Себебі бәрінің бойына қан жүгіртіп, жан бітірген сізсіз. Арғы-бергі заманда қазақтың басында мұндай бақ қонған жоқ. Мұндай дәуренді қазақ басынан кешкен жоқ. Бозгілемде бір ғана палуанмен алсақ, әлемдік саясаттың нағыз қасбаты сізсіз. Ұлан байтақ даласы бар, Астанадай қаласы бар, Нұрсұлтандай данасы бар, Қазақстан жасай берсін. Қазақстан жасасын, елбасы жасасын.